Келесі дәрісіміздің тақырыбы Шәкәрім Құдайбердіұлы шығармашылығы. Жоспарымызда Шәкәрім Құдайбердіұлының шығармашылық өмірі, зерттелуі, абай тәрбиесі, шығысқа бет бұруы, әлем әдебиетімен танысуы, лирикалық туындылары, көркемдік тақырыптық деңгейі, екінші оның поэма жанрына қалам тартуы, Қалқама мамыр, Еңлік кебек, Нартайлы ғай сұлу поэмалары, үшінші оның проза жанрындағы еңбектері, Әділ Мария романдары және ұсақ әңгімелері, жайлы ондағы кейіпкерлер, көркемдік шешімі деген мәселелер. Әдебиеттерде біз Балтабай Әбдіғазиевтің Шәкәрім шығармашылығының дәстүрлік және көркемдік негіздері еңбегін, Алаш және әдебиет деген Дихан Қамзабекұлының зерттеуін, Шәкәрімнің сырлы сөзі деген Салтанат Үзділеуованың еңбектерін алып отырмыз. Бұның ішінде Балтабай Әбдіғазиев нағыз осы Шәкәрімнің танушы ғалым, осы тақырыпта ол кісі докторлық диссертация қорғаған, көлемді ғылыми еңбектер жариялап жүрген Шәкәрім танушы ғалым. Ақын, жазушы, философ, тарихшы, композитор, аудармашы, саясаткер Шәкәрім Құдайбердіұлы 1858 жылы 11 шілдеде бұрынғы Семей облысы Абай ауданында туған. Оның әкесі Құдайберді ел билеуші аға сұлтан Құнанбай Өскенбаевтың баласы. Құнанбай өте сын салауатты, ел сөз ұстаған, ел ұстаған ойлы адам болған екен. Ол кісі 1866 жылы 37 жасында қайтыс болады. Әкесі қайтыс болған кезде 7 жасар Шәкәрім мынандай өлең жазады. Өлтірдің, онан таптың қандай пайда. Өмір сүріп жүрушем жазда сайда. Өлімнің қандайлығын көзін көрді, кешегі тірі жүрген әкен қайда. Менің де жетім қалды балаларым, оларда жылайды деп аналарын. Өзің жетім, жетімді аясаңшы, жоқ екен басыңда мен саналарым деп. Яғни Шәкәрім құмырсқаны өлтіреді, осы құмырсқаны өлтіріп отырып, соны өзінің әкесі қайтыс болған, соның барлығы өзінің бойынан өткізіп, сонда бір сезімде осы алғаш рет 7 жасында осындай өлең жазған екен. Мына Шәкәрімнің туған жері Шыңғыстау. Шәкәрім Абайдың немере інісі болып келеді. Құнанбайдың Құдайберді деген ұлынан туған. Ол тек қана Абайға осындай биологиялық жағынан ғана туыс емес, сонымен қатар рухани туыс деуге болады. Оның Абайдың рухани інісі, рухани шәкірті. Мекемтас Мырзахметовтың Абайдың ақын шәкірттері деген еңбегі бар. Сол еңбекте бұл жайында талдап молынан кеңінен жазған. Мынаны алып тастасақ қайтеді, мына тұра ма, қазір не істейміз мынаны? Кімнің Абайдың атадан алтау, анадан төртеу, жалғыздық көрер жерім жоқ деп айтатыны осы. Яғни Құнанбайдың бірінші әйелі Күңкеден Құдайберді туады, Құдайберден Шәкәрім туады. Шәкәрімнің ұрпақтары Ғафур, Қабыш, одан кейін Ахат, Зият, Сұпиян деген балалар ұлдары болған. Осы Шәкәрім енді қуғындауға ұшырай бастайды. Шәкәрім атылып кеткеннен кейін оның ұрпақтары да қуғынға түседі. Сол кезде Ғафур Семей түрмесіне қамалып, қорлыққа шыдамай өзін өзі өлтіреді. Қабыш аурулы болып алысқа кете алмай Абайдың зиратын құшақтап жатып аштықтан қайтыс болады. Ахат Семей түрмесіне қамалып 1937 жылы босайды, кейіннен мұғалімдік қызмет атқарады. Ал Зият болса Қытайға оны өткізіп жібереді Шәкәрім. Қытайда 1937 жылы ұсталады. Балалары, ұрпақтары Алматыда тұрады. Сұпиян да бұл ерте қайтыс болып кеткен, 20-дан асқан кезде оның ұрпақтары да Алматыда тұрады. Яғни Шәкәрімнің өзі ғана емес, ұрпақтары да сол репрессия кезеңінде көп қиындық көрген, қуғын көрген, қиянат көрген адамдар болып келеді.
Натурган бул шакарым өзү өмүрүнүн соңунда сол аулунун сыртындагы таудун ичинде саят корасында өмүр сүрөт. Мына өз заманында болуп жаткан кыян-кескі жагдай, мына саясий жагдайлар, актар, кызылдар, большевиктер, меньшевиктер, коммунисттер мына осунун барлыгынан абдан шаршагандан кийин, көңүлү калгандан кийин деп айтууга болот, таза чыгармачылык менен айналышуу үчүн осы таудын ичине кетип жалгыздык менен өмүр сүрөт. Мына сол саят коронун энди көрүнүшү орны музейде осы сүрөт тур. Өмүрүнүн соңгу сәттери өткөн жер. Мына сүрөт энди мына Шакеримдин ана таудын ичиндеги артта калган жалгыз сүрөт деп айтатын Шыңгыз таудын иши. Шакеримдин өмүрү өткөн мына Карашоко бөктөрү, сонун катар мына оң жакта турган сүрөт, бул сүрөт кийинен табылды, Москвада бир мурагаттан табылды. Бул Шакеримдин сүрөтү ме, жок Шакеримдин сүрөтү эмеспи деген Казак Адебиети газетинде үлкөн бир макала жарыяланып, осы сүрөт ұсынылды, халык окуду, таанысты, окурмандар таанысты, калымдар таанысып, мунун жана буну далилдөөдө кажеттиги жок, ул сүрөттүн артында Шакеримдин фотосу деп жазуу болгон экен. Муну кийинен табылган бул сүрөттери Шакеримдин. Бир миң тогуз жүз отуз биринчи жылы экинчи казанда Шакерим кастандык жасаган адамдардын колунан каза табады. Жазыксыз адамды өлтүргөн кылмышкерлер өз зулумдуктарын бүркөп, Шакерим кеңеш өкмөтүнө банды уюмдаштырган, банды менен чайкашкан кезде ок тийип өлдү деп өтүрүк кагаз жасап, аны жоо иретинде көрсөтүп, ал жазгандарын жарыялоого болмойт деген чечим чыгарган. Деп бир миң тогуз жүз элүү сегизинчи жылы КСРОнун баш прокуратурасы ишти кайта карап, Шакерим атына кыр келтиретин деректер жоктугун тазалыгын ырастаган расмий маалымат жасайды. Онун адал аты менен кундуу чыгармаларын халкка кайтарууга тагы да кедергилер кездеседи, бирок да алайда элүү сегизинчи жылы акталганы менен бир миң тогуз жүз алтыш биринчи жылы улуу куркудуктан Шакерим сүйөгүн алып казып алып кийинен абайдын касына кайта жерлейди. Сүйөгү калды кыйырдай, басыңа халкың жыйылмай деген Долкомдун баласынын акими деген өлөңүнөн үзүндү. Яғни Шакеримди тауда атып кеткенден кийин онун сүйөгүн ауылга алып келген кезде ауылдын адамдары онун сүйөгүн урлап алып, сол куркудукка тастап, канчама жыл Шакеримдин сүйөгү куркудукта жаткан. Содон кийин баласы аны казып алып, осылай казыркы убакытта Жидебайда абайдын жанында кесенеси орноласкан сүйөгү сол жерге жерленген. Яғни жазыксыздан атылып кеткен адам ретинде таанылады Шакерим. Шакерим өзү жайлы түрк, кыргыз, казак һәм хандар шежиреси деген эмгегинде жакшы айтып береди. Негизинде ул 15 жашында домбыра, гармон тартууну үйрөнгөн, каршыга бүркүт салып, саятчылык куруп, сүрөт салууга да машыктанган. Ага Султан Кунанбай аулунда ғылыми техника жаңылыктары маалым боло бастаганда жаш Шакерим телеграмма, күй аспабы, сага түрсү кыпияларын билүүгө куштар болгон. Араб, парсы, түркү, орус тилдерин жакшы меңгерген. Абай өмүрдөн өткөн соң жазган өлеңдерим, абай маркум өткөн соң өзүм айткан жырларым, өлгөн көңүл ыңдымсыз өмүр, мен бир тилсиз өлүкмүн, мен өтөрмүн, кетермин, жоктарсыз мени бир кезде деген. Абай өмүрдөн өтөр алдында Шакеримди чакырып алып, оган аманаттайды, онун чыгармачылык менен айналышуусун айтады. Және ел аралап Меккеге барууну сурайды. Мен осы Шакерим абай кайтыш болгонан кийин Шакерим 1905-6 жылдары Меккеге сапар чегип, өз сөзү менен айтсак, китеп, кылым, ой алмакка маган жол болду, сол жакка жумулдум, Меккеге бармакка деп айтады. 13 күн бою Стамбулда керек китеп тауып, жолдо талай элдердин адамдар менен сухбатташып, жазбалар жасап, түшүп сәуле соқыр көзге, ауыр тұман, ашылу жағдайда елге оралады. Шакерим өзінің білімін осылай жетілдіреді.
оның ең алғашқы еңбегі қазақ айнасы деп аталады. Жинағы өлеңдер жинағы бұның өзінің символдық мәні бар. Айна бұл сәуле, сөз өнері, өмір сәулесі, суреттемесі деген ғылыми философиялық, эстетикалық көзқарасқа меңзейді. Негізгі мазмұны қазақ болмысы, қазақ өмірі. Шәкәрімнің ақындық кредосы туған елінің өсуі, өрлеуі, көркеюіне қызмет етуге мен жетелеп өлемін, өрге қарай қазақты деген ірі мақсатқа мүддеге сәйкес болды. Қазақ халқының қарапайым ой пікірлерін мен философиялық деңгейге дейін көтере алған Шәкәрім болған. Ол Абайдың 45 қара сөзіндегі ой толғау дәстүрін дамытып, үш анық деген философиялық еңбегін жазып шықты. Шәкәрімнің қаламынан терең ойлы, сыршылдық өлеңдер, Қалқаман мамыр, еңлік кебек, нартайлық айсылу сияқты поэмалар, және прозалық туындылар, аудармалар, тарихқа, философияға қатысты еңбектер сазды әуендер туды. Өзі өмір сүрген ортаның қоғамдық саяси және әлеуметтік сырларын көре білуде, қоғам мен адам табиғатына кемшіліктерді зерделеуде, туған халқының кемшіліктерін көрсетуде Шәкәрім Абай бағытын ұстанушы болған. Қызыл кетіп, аздайын, ақ қалды семей маңайым, оған тағы құл болдық, әркімге тиген пұл болдық, шындықты қайдан табайық деп деген сөздерінен оның толқынды кездерге аумалы төкпелі партия-партия болып бөлшектенген істерге сын көзбен қарағаны аңғарылады. Шәкәрім өлеңдерінің негізгі өзегі мазмұны ретінде Абайдың қалың елім қазағым қайран жұртым өлеңдегі көрініс ой сын идея дамытылады. Қазақтың бұл күнде аты бар, өзі жоқ түзелер, кезі жоқ түзетер, тезі жоқ жер жүзі халқының қазақтан незі жоқ деп Абай сияқты шындықты сынай айтады. Көңілі ояу қазақтың намысына тие айтады. Кейде кейіп, кейде налып айтады. Шәкәрім поэзиясының басты тақырыптары бұл заман, оның шындығы, ой арманы, жүрек лүпілі. Әйді Шәкәрімнің өлеңдерін тақырыптың тұрғыдан бөлетін болса, ол барлық тақырыпты қамтыр деп айтамыз. Мысалы, азаматтық лирикасы, төмендегі өлеңдер оның азаматтық лирикасына жатады. Қазақтың жаманы болмас, ей көп халық, көп халық, ескіден қалған сөз теріп, партия адамы, қос жұртым, бай мен қонақ, өкінішті өмір, қазақ деген өлеңдері бұл Шәкәрімнің азаматтық лирикасы. Сұмдық қой мынау, айғайлап отыр. Ал адамгершілік, имандылық тақырыбын насихаттаған өлеңдері бұл иманым, мұсылмандық шарты, адамдық борышың, сау ақылдың адамы, адамшылық деген өлеңдері бар, тағы басқа өлеңдері. Бұл Абайдың, біз жаңа айтып кеткеміз, Абайдың шәкірті, Абайдың дәстүрін жалғастырушы ретінде сол Абай жырлаған, Абай кейіп жазған, Абай сынап жазған тақырыптың барлығын ілгері қаратай дамытқан адам ретінде, ақын ретінде біз таймаймыз Шәкәрімді. Оның ағартушылық бағыттағы өлеңдері де бар, насихат, үш ақ түрлі өмір бар, жасымнан жетік білдім түрік тілін, ғылымсыз адам, айуан және тағы басқа өлеңдері бұл ағартушылық бағыттағы насихаттаса. Сонымен қатар Шәкәрімнің нәзік сезімді, адамның бойында ғашықтық сезімді, махаббатты жырлаған өлеңдерді өте. Жарымды жаным сүйді, сүй алмай тәнім күйді, жастық туралы, кәрілік туралы, жан үшін малдай амай, жарың үшін жандай амай, тағы басқа өлеңдері осы ғашықтық сезімді жырлауға арналған. Шәкәрім өлеңдерінің сурет бейнелері өте бай, құлпырмалы, ұйқас, буын өлшемдерде алуан өзгеріп қолып түседі. Өлеңдерде бұрын қалыптаспаған көркемдік бейнелі тіркестерді кездеседі. Сонымен бірге қазақ сөз өнерінің жаңа қырларын құлпырта ашатын теңеулер, эпитеттер, метафоралар, нақыл сөздер де молынан табылады. Шәкәрім тек өлең жазып қана қойған жоқ, сонымен қатар мынау қазақ поэма жанрының қалыптасуына, дамуына мол үлес қосқан эпик ақын ретінде білеміз. Оның өзінің Қалқаман мамыр, еңлік кебек, нартайлық пен айсұлу атты поэмалары бар.
Шәкәрім еңлік кейбекті тікелей Абайдың тапсыруымен жазды деп айтамыз. Өйткені бұнда бұл тақырыпқа тек қана Шәкәрімді жазған жоқ. Басқа да сол Абайдың шәкірттері осы тақырыпта поэма жазды. Бұны біз жанрлық тұрғыдан әлеуметтік дастан деп қарастырған орынды. Көп ғалымдар осы пікірді қуаттайды. Мысалы осы поэма туралы пікір жазған Мұхтар Мағауин, Балтабай Әбдіғазиевтер осылай дейді. Өйткені Шәкәрім Құдайбердіұлы тек қана өлең жазумен ғана шектелген жоқ, сонымен қатар үлкен-үлкен эпикалық туындыларды дүниеге алып келді. Поэмаларын айтатын болсақ, Қалқаман мамыр, Еңлік кебек, Нартайлық пен Айсұлу сынды поэмалары бар. Шәкәрім Еңлік кебекті тікелей Абайдың тапсыруымен жазды. Өйткені Абай тек қана Шәкәрімге ғана емес, басқа да өзінің шәкірт ақындарына осы Еңлік кебек дастанын жазуға ұсыныс жасайды. Бұл негізінде әлеуметтік дастан ретінде қарастырылады. Бұны да осы Шәкәрім танушы ғалымдар осы пікірді қуаттайды. Солардың айтып жүрген пікірі деп айтуымызға да болады. Мұхтар Мағауин, Балтабай Әбдіғазиевтің еңбектерінде осылай айтылады. Бұны әлеуметтік дастан дейтін себебіміз ақын ғашықтар трагедиясын арқау ретінде ала отырып, бірақ сол кезеңдегі әлеуметтік мәселелерді басты назарда ұстаған. Поэмадағы еңлік қазақ әдебиетіндегі соны жаңа қосылған көркем бейне. Жалпы бұған дейін қазақ әдебиетінде еңлікте ару бейнесі сомдалған емес. Поэмадағы сюжеттік байланыс, даму, шиеленіс, шешімнің бүкіл желісі осы еңліктің іс-әрекетіне байланысты. Әрбір істің бастауында еңлік тұрады. Ақын еңлікті өмір шындығынан алып, көркемдік шындыққа сай етіп сомдаған дейді Балтабай Әбдіғазиев. Шәкәрім Еңлік кебек поэмасындағы еңлік бейнесі арқылы қазақ поэзиясында психологиялық поэманың негізін қалады. Еңлік кебек дастанында Қалқаман мамыр поэмасында кездесетін тарихи фон жалғасады. Махаббат трагедиясы арқылы екі ел арасындағы алауыздық, жер дау сияқты мәселелер көтеріледі. Еңлік пен кебек образдарын сомдауда ақын шеберлігін көрсетеді. Поэмада портреттік детальдардың аз кездеседі. Ақын кейіпкерлердің ішкі сыртқы сұлулығын іс әрекет арқылы бейнелейді. Бұндағы Кеңгірбай бейнесі өрте күрделі бейне. Қалқаман мамырдағы Әнет баба мен Кеңгірбай образдары ұқсас, бірақ іс әрекеттерінде айырмашылықтар да бар. Поэмада ішкі драматизм мол, этнографиялық детальдарды да ақын ұтымды пайдалана алған. Еңлік кебек поэмасы ол адам тағдырмен адал махаббат жолындағы күрес, бірін бірі ұнатқан жастардың қайғылы өмірі туралы поэма деп те айта аламыз. Келесі Қалқаман мамыр поэмасы Шәкәрім бастауында басқаша атаған, Мұтылған деген атпен жариялаған, Бүркеншік атпен жариялаған. Бұл шығарма Жәрдем баспасында 1912 жылы басылып шыққан. Қалқаман мен мамыр қыздың драмасының мекені де мезгілден нақты. Өйткені поэма былай басталады. 1723 жыл қазақтың сыр бойында жүрген анық дейді ақын. Қалқаман мамыр поэмаларының кейіпкерлері болып Көкенай, Әнет баба, Қалқаман мамыр негізгі кейіпкерлері. Осы поэмада мынандай бір проблемалық мәселе бар. Мамырау айтып тұрсың әлденені, Қалқаманның сөзі, шариғат қосады екен немерені, қай ойлап жаман ырым айта берме, алаңсыз сүйген болсаң анық мені дейді. Енді осы тұста шариғат қосады екен немерені деп Қалқаман неге айтып отыр? Бұған көзқарастарыңыз сіздерді. Қазақта жеті атаға деген қыз алыспаған. Ал Қалқаман мен мамырды бұлар жеті атаға деп, бұлар туыс, аталас адамдар. Бұларға қосылуға болмайды, бірақ бұлар бір-біріне ғашық жандар. Ол сол ел, сол ауыл, сол ауылды басқарып отқан Әнет баба, қыздың әкесі Көкенай, бұлардың бәрі бұлардың қосылуына қарсы. Өйткені жеті атаға деген қазақ қыз алыспаған дейді. Ал енді Қалқаман осы мамырға қосылу үшін осыны айтып тұр, қосады екен немерені, шариғатта қосады екен дейді. Екі жасты қатаң жазалаудың астарында не жатыр? Сонда туыс адамдардың бұлардың бір біріне ғашық болуы, қосылмақшы болуы, бұл қазақ салтымызға сай келе ме? Бірақ қанша қарсы болса да бұл жерде Қалқаман мамыр қосылады бір бірімен. Бірақ бұл шығармада да қызсыздың тағдыры трагедиямен аяқталады. Бұнда не мәселе? Бұндағы мәселе
бізде алдымен бізде ұлт пайда болды. Бізде ұлттық дәстүр, бізде ұлттық заң. Одан кейін барып дін келді, иә. Сонда бізде қазақ негізінде өзінің дәстүрін, өзінің заңын, өзінің әдет-ғұрпын ұстанған. Сондықтан да бұл жерде кімнің қалқаманның айтып тұрған бұл ұсынысы, мамырға айтып тұрған өтініші дұрыс қабылдан болып керек. Кімнің Шәкәрім Құдайбердіұлының шағын прозалық әңгімелері бар. Мәнді сөздер, шын бақтың айнасы, бәйшешек бақшасы деген. Бұл жерде де Абайдың үлгісі танылады. Абайдың адамдағы жан ғұмары, тән ғұмары деп бөліп қарайтын мәселелерін жалғастырып, осы ғұмдарды аса терең философиялық астарменен жазады. Бұл енді бұл әңгімелерін екінші жағынан толғау эссе деуге де келеді. Бұнда адамгершілікке, имандылыққа, тәрбиелікке тәрбиелейді бұнда. Адамзаттың бойындағы жақсы қасиеттерді насихаттайды осы әңгімелерінде. Одан кейінгі Шәкәрім Құдайбердіұлының бұл прозалық шығармалар ішіндегі ірісі бұл Әділ Мәрия романы. Алғашында Қайғылы роман деп аталған. Роман ескі қазақ ауылындағы 1910 жылдардағы өмір шындығын суреттейді. Әділ мен Мәрияның бір-біріне деген махаббаты жайындағы туынды. Көркемдік баяндау тұрғысынан Әділ Мәрияның екі түрлі өзгешелігі бар. Бірі композициялық жүйедегі пейзаж қызметінің аса зорлығы, екіншісі диалог формасы. Диалогты оқиға дамыту, кейбір мінездер сыры көп көрінсе, табиғат дидары жазушының көкейкесті эмоционалдық әсерін, толғаныстарын қоса алатын психологиялық бейнелеу тәсіліне айналады. Яғни өте сонда психологиялық тұрғыда жазылған шығарма деп айтуымызға болады. Әділ Мәрия романы Шәкәрімнің қазақ проза саласындағы ең күрделі шығармасы. Романда жастардың бас еркі, бір-біріне ғашықтығы мәселелері көтеріледі. Бас кейіпкерлер төңірегіндегі оқиғалары арқылы қазақ ауылының ғасыр басындағы тыныс-тіршілігі суреттеледі. Тарихи оқиғалардағы адамдар психологиясына енген өзгерістердің романда нақты көрініс табады. Ғашық жастарға жанашыр Байжан, Асан, Ержан, Серікбай, Зілиха сияқты кейіпкерлер әділетсіздікке қарсы тұрады. Бұл жерде Еркінбек образы нақты ашылған. Шәкәрімнің оны бұқара күш пен жалаң өктемдіктің сонымен қатар заманына лайық зымиян қулықтың иелері ретінде көрсеткен. Романның композициялық құрылымы ерекше, түрлі шегіністер жасау тәсілі қолданылған бұнда. Жаңа жазушының көркемдік ізденістері, көркемдеу құралдарының байлығы, шығарма тілінің кестелілігі осыны көрсетеді. Енді осы дәрістің бекіту мақсатында төмендегі сұрақтар мен тапсырмалар орындалады. Бұндағы Шәкәрім Құдайбердіұлының шығармашылық өмір жолы, Абай тәрбиесін көруі, оның дастандарын оқып, оны талдау, одан кейін Әділ Мәрия романы тақырыбы, кейіпкері, көркемдік шешімі талдау жасаңыз деп отыр. Одан кейінгі бір дүние мына Шәкәрім бұл аудармашы болдырылған, аударма саласындағы еңбегі Пушкиннің Дубровский, Боран шығармаларын аударды, Толстойдың әңгімелерін аударды. Міне осыларды, осы шығармаларды төл нұсқаменен салыстырып, кімнің Шәкәрімнің өзіндік бір ерекше кейіпкерлік бейнесін ашудағы немесе басқа да бір көркемдік сөз қолданудағы немесе аудармадағы ақындық жазушылық ерекшелігін, суреткерлік ерекшелігін ашу керек. Одан кейін Шәкәрім сонымен қатар тарихшы, үлкен тарихшы болған, түрік, қазақ хандар шежіресіндегі еңбек жазған, мұсылмандық шарты деген еңбек жазған, шығанақтың философиялық еңбектері жазған, міне осылармен танысу және оны конспектілеу және талдау.